Қалайсыңдар? Бүгін сендермен бірге мен Туриді қараңдар. Бүгін бөлме кішкене тұрайын. Тоқтай тұр, мен микрофоным, компьютерім, креслом, ноутбугым қайда? Тоқтай тұршы. Мен кеше, тоқта, есікті ашық қалдырып кеткен жоқпын ба? Кеше тәтем шығып кетіп, ашық қалдырып кеткен жоқ па, достар? Бүгін мен ютуб қалса жаңалық жұмыс. Кет, бар. Неге? Кетсең? Кет, бар, кет, бар, кет, бар, кет, бар. Кет, бар, кет, бар, кет, бар. Кет, бар, кет, бар, кет, бар. Так, болды. Кеше мен үйдің есігін ашық қалдырып кетіппін ғой, құлыптамай. Ё-моё. Не болды? Не? Тоқта, мен нем қайда? Ол шетелден сатып алған, қымбат еді ғой. Тындырып тастаған өткен. Өткен. Мен тәтем көтінде яранып отыр. Айтпақшы, тәтем бөлмесін тонады ма екен? Так, мен тәтем бөлмесін тонаған жоқ па? Тәтем мен көтімді яранып. Өзі бәрі тоғып кіріп алған. Чоса біз тонаған сияқты. Өзі бір тонаған сияқты шынымен де. Тәтем, тәтем бөлмесі болса екен. Мына ешек басын тонаған ғой точно біреулер. Так, қазір сыртқа шығып шетелден сұрап, кім қай шетел болса да оңбайды бар ғой, достар. Ё-моё, не, тәтем де, тәтем кеткеннен кейін есікті жауып, туалетке шығамын деп есік құлыптамағанмын. Содан соң байқаса, не болып кетіппін. Так, қай шетел біледі? Е, че там, жедел, менің үйім тонап кетті ғой, сен түнде біреуді көрмедің бе? Е, Төре, сен білмейсің ба, не? Кеше біздің ауылға нелер келді ғой, ұрлықшылар. Ой, е, тоқта, жедел, кеше ауылға ұрлықшылар келді дейді ғой. Басып қатырмаш келді не? Е, жедел, сонда бір орында тұршы. Тұрмайын, че там? Е, жедел, сен енді шығар. Е, не болды, айта бер. Е, менің үйім кеше тонап кетті, кеше біреу жүрді ма? Әрине жүрді, шет жақтарда біреулер жүрді ғой. Сен білмейсің, олар үйді, сенің үйің тонап кетті, жеделдердің үйін тонап кетті. Бірақ бәрін тонап үлгермеді. Біз оны ұстап алайын дегенде, ол қашып кетті. Біз оны бүгін, біз оны бүгін түнде ол тағы келуі мүмкін. Біз оны ұстаймыз. Жарайды, жарайды. Бүкіл, е, сені жайбай ғой, бізді менікін айтсайшы. Білем, білем, енді одан басқа амал жоқ. Жарайды. Видеоны, достар, ренжімеңіздер, видео бүгін қысқа болды. Видео ұнаған болса, каналға тіркеліп, лайк басып, подписаться етіп кетейік. Қош.